Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, мистер Бейбіт. Достар, бүгін біз қалай өрмекші адам модын скачать етуге болатыны туралы видео түсіретін боламыз. Өткен жолы видеоларда, достар, мен 100 лайк жинаған соң қалай скачать ететінім туралы видео шығарам дегенмін. Бірақ оған, как обычно, 3-4 лайк қана жиналған. Соған қарап көңіл күйім түсіп кетті. Бұл видеоға 100 лайк жинап тастайықшы, достар, хотя бы. Короче, мен қандай видео түсірерімді білмедім, сондықтан осыны түсіре салдым. Короче, достар, өйстіп жазасыздар: «Новый человек паук 2 скачать» деп өйстіп жазасыздар. Короче, міне, достар, мына бірінші тұрған приложениеға кіресіздер. Міне, достар, короче, кіріп жатыр. Қазір че там сурет шықпай қалды. Бізде, достар, интернет дұрыс істеп жатқан жоқ, мән бермей ақ қойыңыздар. Мына жерде, достар, сіздерге обычный түрі керек болса, «скачать апк» деген тастасыздар, ал маған «скачать много ден» деген керек болады астындағы, оны басамыз. Міне, достар, короче, болды. «Скачать сейчас» дегенді баспаңыздар, оның үстіндегін басасыздар. Скачать, міне, достар, мына үстіндегісін басасыздар. Содан кейін барып шығасыздар, қайтадан басасыздар. Вот, достар, скачать етіледі қазір. Қазір шықсын. Опа, достар, сразу мынандай шықты. Осыны басып қоямыз, достар. Міне, күтеміз енді. Жалпы менде интернет дұрыс істеп жатқан жоқ, сондықтан да. А, міне, достар, короче, мынаны жоқ қыла салайын. Астында тұр екен, осыны былай скачать ете салайықшы. Короче, до конца толған соң сондай болады. Потом мына бірінші тұрған «установить» деген басамыз. Установить, установить. Короче, міне, достар, өйстіп тартылады. Сіздер арнаға лайк басып, подписать етіп отырыңыздар, достар. Мені 2000 подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы, 2000 подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы, өтініш. Сол 1000 подписчикте әлі тұрмын, 1003 па, қанша. Короче, күтеміз, достар. Ешқандай видеоны стоп болмаймын қазір. Spider-Man 2. Давай, болсай. Ә, видео ұзақ болып кететін болды ғой. Давай. А, міне, достар, «готов» дегенді басасыздар, достар, шығасыздар. Қайтадан кіресіздер. Шығасыздар, шығасыздар. «Скачать кэш» дегенді басасыздар. Тоже, достар, үстін баспайсыздар. Бұл жолы ортасындағын басасыздар. Қазір шығып кетейік, тағы да басайық. «Да» дегенді басасыздар. Вот, достар, ал енді бұны қан Spider-Man. Короче, а, міне, достар, ол міне тұр екен. Осыны басып, мынаны басасыздар. Тоже «открыть» деген басасыздар. Болды, достар. Содан кейін барып шығасыздар да, достар, шығасыздар да, беспроводникке кіресіздер. Дәл осылай істеңіздер, достар, сіздерде ойналатын болады. Короче, кіретін болады. Беспроводникке кіресіздер. Қазір вот мені мына жанға қарай өткізесіздер. Қазір көрсетіп кетейін сіздерге до конца. Мына жерге қарай өткізесіздер, былайынан өткізесіздер. Содан кейін, достар, мынаны басасыздар, мынаны басасыздар. Одан кейін, міне, достар, мынаның үстін басып тұрасыздар. Басып тұрасыздар да, астындағы «еще» деген үш точканы басасыздар. «Распаковать в» деген басасыздар. «Выбрать путь». Короче, содан кейін мынаны басасыздар. Жеңіл астында тұрған әріпті басынан көрсетіп кетейін. Мына әріпті басасыздар. Потом «Android дата» деген баспайсыздар. Отмена, қайтадан басайық. Android, мына ОББ деген басасыздар осыны. Окей, тағы да «окей» басасыздар. Вот, достар, болды. Міне, кіріп жатыр. Мына толған күтеміз енді, достар, до конца толсын. Содан кейін барып өрмекші адамға смело кіріп ойнай берсеңіздер де болады. Ең бастысы, комментарийға тірке, ой, комментарийға жазып, лайк басып, тіркеліп, колокольчикті басып кетсеңіздер, достар, болды ғой. Смело, оп оңай іс қой, достар, қиын түгі де жоқ қой. Вот, достар, болды, енді шығамыз. Қан. Міне, достар, Спайдермен кіреміз. Қазір. Міне, достар, все, болды, кіргізді. Сіздер көріскенде, достар, жаңылде өрмекші арнамды удалить тастағанымды көрсеттім сіздерге. Міне, достар, осылай кіріп ойнауларыңызға болады. Если чё, достар, кіре алмай жүргендеріңіз болса, осылай кірсеңіздер де болады. Забрать. Окей. Қараңыздар, еще магазинде ақша көп, мына қазір загрузка болып жатыр. Скин барлығы алынған, короче, осындай болады, достар. Ал сіздермен болған мен, мистер Бейбіт. Келесі жүздескенше қош сау болыңыздар. Өтініш, арна түрге лайк басып отырыңыздаршы. 100 лайкқа жеткізейікші, хотя бы 3-4 лайк емес.